Қазақстанның астанасын елдің орталығына көшіру туралы бастама көтерген қазақ әдебиетінің алғашқы нөмірі шыққанына дәл бүгін 80 жыл болды. Газет 1934 жылдан бері қазақ әдебиетінің қалыптасуына алғашқы романдар мен өзге де сүбелі шығармалардың талқылануына үлес қосқан ұлы Мұқаң бастаған классиктердің кеше өткен қадыр Тұманбай ақындарға дейін құрмет тұтып келген басылым. Бүгінде қазақ әдебиеті мен өнердің талғампаздық дәстүрін сақтауды ұстанып келе жатқан газетті жазушы Жұмабай Шаштайұлы бастаған ұжым шығарып отыр. Қазақ әдебиеті зиялық қауымның пікірлесер ортасы, жастардың әдебиетке жолдамалар биік мінбері. Кейіннен қазақ әдебиетінің классик атанған талай тұлғалар студент күнінде дәл осы газетке алғашқы өлеңдерімен әңгімелерін жариялауды мәртебе санаған. Телевизия саласы мен ғаламтор кеңістігі ұлғайып, қоғамда 21-ші ғасырға аяқ басса да әлі күнге дейін қазақ әдебиеті сенсация қуаламай сабырлы, сарабдал үрдістен жаңылмай келе жатқан бірден бір басылым.